Özge de akparat, aymaqtağı okırmanğa jaña edebi almanak jol tartta. Tör Altay atauımen jarıq körgen jurnal Oblıs äkimdiginiñ koldauımen okırmanğa tanıstırıldı. Basılımda kundı makalalar, ğılımi izdenistir, körkem memuarlar jınaqtalğan. Бұл әдеби басылым облыс әкімдігінің қолдауымен оқырманға жол тартты. Бұнда аймақтағы ақын-жазушылардың көркем еңбектері мен романдарынан үзінділер жинақталған. Әлемде теңдесі жоқ мемуарлар да бар дейді журналдың бас редакторы Әлібек Қаңтарбаев. Мамыр айынан бастап 3 номерін шығардық. Енді бұның негізгі мұраты да, мақсаты да біреу ғана. Ол осы өңірдегі кешелі бүгінгі қалам ұстап жүрген akınlar ve yazıcıların şarmaların köpçülükkü okurmanğa ısınu. Sonumen birge osı oblısımızda bolıp jatkan ülken-ülken mädeni şaralardı jariyalau. Kündü maqalalar men ğılımi izdenistir toğısqan jurnaldıñ okurman qaumğa bereri mol. Äsiresi respublikalıq jurnaldarğa eñbektərin ısına almay jürgen köpçülük üşin onıñ işinde jastarğa bul zor mümkündik deydi Bağıtjan Raisova. Tör Altay jurnalının açılımımen bükül Şıs Kazakstanlıktardı kuttuktaymın. Bu öte oblısımızdağı aytuulu oqiğa, endi jurttıñ bäri respublikalıq jurnaldarga şıuğa mümkündigi joq, äsiresi jastardıñ mümkündigi degendey tırnaqaldı tuındıları osınday jurnalarga şıgıp, mañdayı jarqırap elge tanınıp jatsa, äsiresi bul jurnal jastarga jol aşadı. Жазушы ақындарға. Журналдың басты мақсатының бірі жас таланттарға қолдау білдіру. Басылым беттерінде ақын-жазушылардың деректі материалдары да бар. Жаңа басылым оқырманның зор ықыласына бөленіп үлгерді. Алдағы уақытта әдеби альманақтың электронды нұсқасын жарыққа шығару жоспарда бар. Бірінші номерінен бастап осы жердегі жас ақын-жазушылар кетті. Үшінші номерінде міне Оралханның Бөкеевтің туған күніне байланысты Оралхан шығармалары ол туралы деректі материалдар кетті. Оралханның екі үлкен сүбелі әңгімесін бердік. Құлашаның шоты еді, ұйқым келмейді деген. Енді қазір халықтан естіп жатырмыз. Жалпы журнал жөнінде халықтың пікірі жаман емес. Үшінші номері. Болашақта сайтқа шығарамыз ба деп отырмыз. Болашақта енді жоспарларымыз көп. Біз екі тілде шығып жатырмыз қазір. 140 bet deyip olup çıkıp jatsak, sonun 40 betin orıs tiline berip oturmuz. 100 bet kazak tiline bolsa da, menin en negizgi maksatım, bunu vinegret jurnal jasamay, bolashakta jaña jıldan bastap, taza kazak jurnalı kılıp alu. Бұл еңбектің бағасы мен салмағы жоғары. Поэтикалық және прозалық шығармалар, әртүрлі мақалалар ұсынылған құнды еңбектің мән-маңызы ерекше. Фатима Тілеханқызы, Евгений Шетников, Алтай ақпарат.